Екінші бөлім. Ал осы екі мәдениет туыс болғанда, олардың өкілдері де туыс болу керек қой. Болжамдап отырған кей тапқырлар қосар еді. Ол сұраққа жауап беріске бізге антропология көмектеседі. Әзірше Мысырдың әлемге әйгілі мумияларын айтпай-ақ, тек көне мүсіндерін, яғни статуяларын қарастырайық. Осы мүсіндерге қарағанда бейнеленген мысырлықтарды қай нәсіліне жатқызуға болады? Қалай ойлайсыңдар? Жоқ, сендер ресейлік РЕН-ТВ телеарнасының қазақша амалын көріп отырған жоқсыңдар. Мен өзімде сол телеарнаны ешқашан сыйламадым. Бұным нағыз ғылыми сұрақ. Нақты ғылыми деңгейдегі сұрақ керек болса. Ең танымал мүсіндерден бастайық. Онда ең танымал мүсіндердің бірі Нефертити ханымның мүсіні болып табылады. Антропологиялық көзқарасынан қарайтын болсақ, Нефертитидің келбеттері турандық келбеттеріне өте ұқсайды. Жаңағы екі фотодан осы мысал өте күмәнді болса, мінекей келесі мысал. Осыны не айтар едіңдер? Еріндерінің, бет сүйектерінің пішіндері өте ұқсас. Қойсайшы, кейбіреулер бұның бір түрлі жалған ақпарат деп тағы басқа мүсіндерін тамашалайық. Мінекей осы кісі таза турандық антропологиялық келбетіне ұқсайды. Айтпақшы бүгісі Акка Митчетчи. Байқағанымша, кейбір фараондардың жеке есімдерінің алдында Ака сөзін қосатындары көрінеді. Мен осы сөздің әлі талдауын жасамадым. Сондықтан ол сөздің не білдіретінді білгендерден хабар күтемін. Өзі түркаралық аға деген сөзден тараған жоқ па? Сонымен қазіргі арабтар мен парсыларға осындай антропологиялық түр келмейді, және де бұл мүлдем африкандық түрі де емес. Әрине, Орта Азиядан келген популяциялардың Мысырға келгеннен кейін жергілікті популяциялармен қаны араласқан. Содан соң әрине турандықтардың түрлері өзгере бастады. Бірақ тұңғыш турандықтардың толқындар таза Орта Азиялық түрін әкелу керек. Ол үшін алдын ала әрине сипаттама жасау қажет. Ал мен көптеген ежелгі Мысырдың фараондарының реттілігін білмеймін. Сондықтан өкінішке орай мен осы жайлы түк те айта алмаймын. Бірақ та менің бірінші болжамым, қаншалықта көнерек заманда келген династиясы болса, соншалықта Орта Азиялық келбеттері айқын байқалынатын болады. Ал ол болжамым дұрыс па? Оны сендер болашақта білерсіңдер. Әрине, көне Мысырдың мұрасына басқа да халықтар таласуда. Әсіресе жергіліктілердің кейбіреулері. Мысалы, кейбір негроид нәсілінің өкілдері көне мысырлықтарды өздеріне тартады. Ода еш жаман жоқ. Ежелгі Мысырға олардың да қатысы бар деймін. Осы жерден көбірек мүсіндерді қарастырсақ болады. Бұдан әрі мен өнімді өшірем, ал сендер мұқият тамашаласаңдар. Сонымен, енді сендер түрлі мүсіндерді қарап шығып, жалпы антропологиялық тұрпатын ұғып алдыңдар деп ойлаймын. Ал енді мысырлықтардағы негроид және турандық нәсілдерінің компоненттерін нақтылау үшін біз олар туралы бір-екі сөз айта кетейік. Біріншіден, турандықтар. Ол Туран, яғни ұлы даланың тұрғындары болып саналған. Меніңше, ол негізінде монголоид және уралдық нәсілдерінің ортасында тұрады. Ал Урал нәсілі ол еуропеоид нәсілінің бұтағы. Сонда да Туран нәсілінің негізі метистер. Өз заманында Совет одағының ғылыми конъюнктурасы Туран нәсілінің Орта Сібір нәсілі деп атауын ауыстырып жіберді. Бұрынғы атауының ауыстырған себебі саяси тұрғыда жатыр деп сенемін. Ал енді негроид нәсілін қарастыратын болсақ, қазіргі таңда антропологияда сол нәсілді бірнеше түрлерге бөледі. Бірақ Мысырға ең жақын негроид түрі ол нилоттар. Нилоттар негрлік нәсілінің бір Африкадағы этникалық тобы. Олар қазіргі Судан, Уганда, Кения, Танзания, Конго, Эфиопия, Мысыр елдерінде тұрады. Мысырда тұратын заманауи нилоттарға қарағанда, олардың негізі антропологиялық тұрпатында бір азиялық және еуропалық ықпалын байқауға болады. Себебі олар басқа негрлік нәсілдерінің топтарынан өте ерекшеленеді. Нилоттар арасындағы әсіресе Масай халықтардың ішінде
турандық тұрпаты бар сияқты. Бірақ әрине осы жұмбақты ашуға біздің ұрпағымыз үлгермесе, балаларымыз зерттер деп үміттенемін. Қалай болса да, мысырлықтардың көбі мулаттарға онша ұқсамағанымен, кейбіреулер самбо антропологиялық түріне жақын. Самбо деген антропологиялық түр ол негрлік және монголоидтік нәсілдерінің аралас ұрпағы болады. Қазіргі таңда генетикалық зерттеулер өте жоғары дамуда емес пе? Не үшін бұл құмалақ салған балашқан дер едіңдер? Генетика осы жағынан болжамға үлесін қосардың түрі бар. Көптеген мысырлық фараондардың мумияларды генетикалық талдау қорытындысын жасағанда, мысалы Тутанхамон фараон R1B1A2 гаплотобына жататыны көрінеді екен. Ал ол гаплотоп негізі Орта Азияда пайда болып, содан кейін Еуропаға және тағы басқа Еуразиядағы мекендерге миграциялады. Бұл жерде сіздерге ескерту. Генетикалық мағлұматтар күннен күнге тез дамып, олардан жасалған қорытындылары ай сайын жаңартылады. Сондықтан тіпті біраздан кейін осы бейнедегі мысырлықтардың популяциялық генетикаға көзқарасы бедерсіз болып қалуы мүмкін. R1B гаплотипі да және оған туыс R1A гаплотипі да екеуі де Орта Азия аумағында К гаплотобынан тарайды. Осы К гаплотобынан жалпы R гаплотобы бөлініп, кейін ол да мутациялардан өзгеріске ұшыраған. Сонымен кейбір ежелгі Мысырдағы монархтары R1B гаплотобына жатады. Ал оның өкілдері Еуропада, әсіресе оның батыс шетінде жиі кездеседі. Бірақ осы гаплотоптың ең алдыңғы өкілдері Сібір мен Орта Азияның көне қабірлерінде табылды. Өте қызықты дерек шыны керек. Орта Азияда, яғни Қазақстан және Сібір аумағында, ондай гаплотоп көбінде тек башқұрт пен түркмен деген түркі тілдес халықтарда жоғары көрсеткіштерде кездеседі. Қазақтардың арасында да ондай гаплотип табылып жатыр. Түрлі генетикалық зерттеулерден мағлұматын жинап, R1B қазақтардың Қыпшақ руының арасындағы 37% құрайды. Алайда генетикалық зерттеулер үнемі өткізіліп жатыр. Сондықтан гаплотоптардың пайыздық деректер өзгере береді. Сол R1B гаплотобы қыпшақтардың мысырлық фараондарға жақын тектістігін білдірмейді, бірақ та түркі тілдес халықтарды айтқанда, мысырлық фараондардың ең жақын ағайындар жаңағы R1B шығып тұр. Сонда да айтып өтер ескерту. Тектістікке аутосомдық генетикада әсер етеді. Сондықтан гаплотоп дегеніміз ол тек еркектен еркекке берілетін Y хромосомасы. Атап өткендей, R гаплотобы солтүстік Қазақстан мен Сібір аумағында пайда болды деп саналады. Ал олай болса, қалай ол гаплотоп сол өзінің туған аумағында қазіргі таңда сонша аз? Тек башқұрт халқында қалған екен. Ол өте дұрыс және орынды сұрақ. Қалай болса да, Мысыр фараондарының жартысы Орта Азиядан келген ата-бабаларының тұқымы деп айтуға тағы бір дәлелді қосуға болады. Айтпақшы, жақында бір археологиялық қазбаларында бір топ жерленген мумиялар табылған. Бірақ өкінішке орай ешбір генетикалық зерттеудің нәтижелерін әлі күнге дейін жариялаған емес. Әйтеуір мен ондай ақпаратты іздеп таппадым. Бұл бір жағынан өкінішті, басқа жақтан күмәнді. Себебі зерттеу жұмыстарды өткізіп болу уақыты келді. Ал олардың нәтижелері мен қорытындылары заманауи Мысырдың билігіне немесе батыс ағайындарына біреуіне ұнамаса мүмкін. Конспирология осымен Орта Азиямыздың және ежелгі Мысырдың бір-біріне бөтен емес екені анықталып жатыр. Және де көптеген зерттеулер әлі алда. Менде өзімнің үлесімді қоса қоя, әлі талай уақытымды осы тақырыпқа бөлетін болар сияқтымын. Осы бейнені қарап шығып, мүмкін сендердің де Мысыр тануға, яғни египтологияға қызығушылықтарың өсер. Ондай болса, мен өте қуанар едім. Сонымен осы саяхатымызды аяқтайық. Келесі клик еткендеріңше. Достар, егер сендерге осы бейне ұнаса, және сендер осы тақырыпты жалғастыруымды қаласаңдар, сендерден лайк пен осы арнаға жазуларын сұраймын. Сендердің пікірлері де маған өте қызық. Және де авторын қаржы жағынан қолдағыларың келсе, карточкамның данныйларын қостым. Ал мен осы бейне циклының екінші бөлімін жасауға кеттім.